Абзал мырза, сіз енді осы уақытқа дейін елшілік қызметте болдыңыз ғой, елші қызметінде. Біз жаңа Түркияда не ала аламыз деген мәселені айтып жатырмыз, Түркияға не бере аламыз? Біз өзіміз Түркияға қандай инвестиция құя аламыз? Алға астықты айттық, мұнайды айттық, шикізаттан басқа. Жалпы мен өзім жақында Қазақстанға келгеннен кейін мына нәрсені байқадым. Қазақстан шын мәнісінде мынау жастардың IT саласында болсын, немесе қызмет саласында, әсіресе мына банк саласында, Каспи банк саласында мындай Түркияда бар болғанмен осындай динамикада мен Түркияда байқаған жоқпын. Сондықтан меніңше Қазақстан осы IT саласы, банк, қаржы саласында Түркияға берері мол. Бірақ әрине ол жерде кейбір шарттар болады. Екінші мәселе, біз мысалы транспорт, көлік, экспорт саласында да Түркияның мүмкіндігін пайдалануымыз керек. Өйткені Түркия 9 жолдың торабында тұр. Түркия арқылы басқа нарықтарға шығу, мысалы әзербайжандықтар сол жақта өздерінің мұнай өндірісін қойып, сол жерден экспорт жасап отыр, порттар салып отыр. Біз Түркияға тек қана түріктер бізге инвестиция салмайды. Бізде 1 миллиардтан астам, 1.1 миллиард долларға жуық Түркияға инвестиция салғанбыз. Тағы бір біздің Түркияға инвестициямыз, мысалы түрік мердігерлері осы уақытқа шейін Қазақстаннан шамамен 30 миллиард долларға жуық құрылыстық нелер алған, контрактор алған. Енді есептеңіз, ол да біздің бір жағынан Түркияға беріп отқан инвестициямыз деп есептеуге болады.